Әзіреті Мұхамбет пайғамбардың заманында бір аңшы тұзақ құрып, аң аулап кәсіп етеді екен. Бірде тұзағына киік түседі. Аңшы қуанып кетіп, олжасын дереу бауыздамақшы болады. Сол кезде киікке тіл бітіп, «Әй адамсат, мені бауыздамай тұра тұр. Артымда егіз құралайым қалды. Оларға қорек іздеп жүріп, сенің тұзағыңа түстім. Мен өлсем, олар аш қалмақ. Барып емізіп келейін. Сосын не істесең де еркің» деді. Аңшыға киіктің көз жасынан гөрі жұмсақ еті тәтті көрінді. Ол, «Тауыпсың ақмақты. Босатқан сәтте зып беріп қашып кетпекшісің ғой». «Жоқ, болмайды», деп пышағын қынынан суыра берді. Киік, «Ендеше бірге еріп жүр. Өзің куә боласың» деді. Аңшы, «Жоқ, бұл да алдаудың бір түрі. Сәті түскенде құйрығыңды да ұстатпай тайып тұрмақсың ғой. Онан да тезірек сойып тастағаным абзал» деді. Қанжар киіктің алқымына барды. Киік көз жасын көл қылып, «Еліктерім мені келеді» деп көз жанары мөлейіп жатыр. «Мен өлсем, олар да зарығып өлмек. Ең болмаса оларға хабар берейін. Өз күнін өздері көрсін. Мені іздемесін» деді. Аңшы киіктің сөзін тағы елемеді. Киік өлімге амалсыз мойынсынды. Аңшы пышағын алқымына тақап, енді тартып жібермек болғанда, «Әй, тоқта» деген дыбыс шықты. Аңшы артына бұрылып қараса, Мұхамбет пайғамбар екен. «Саған не керек?» деді. Пайғамбар жұмсақ сөйлеп, «Киік төлін емізіп келсін. Оған дейін мен кепіл бола тұрайын. Қашып кетсе, құнын менен өндірерсің. Қаласаң түйе, болмаса бие берейін. Жанымды алсаң да ықтиярмын. Тек бір сәтке шыдай тұр. Барып келсін» деп киіктің жонынан сипады. Аңшы Мұхамбетті сырттай сиқыршы деп ойлайтын. Оған іштей жаулық ұстап жүрген еді. Мұхамбеттің олжаға түскеніне қатты қуанды. «Жақсы, жіберейін. Тек бір шартым бар. Күн батамын дегенше киік қайтып келсін. Болмаса, сені басыбайлы құлым етемін. Жаның менікі» деді. Пайғамбар келісті. Киікті босатып еліктеріне жіберді. Киік лезде шаба жөнелді. Келіп, екі құралайын емізе бастағаны сол еді. «Анашым, үстіңнен пейіштің иісі аңқиды. Біз білсек, бұл пайғамбардың иісі. Оны қайдан көрдің?» деді. Анасы бәрін баяндап берді. Олар, «Әй, анашым, Расулды кәуірдің қолына қалай қидың? Оның жолында құрбан болғаның абзал еді. Ол кепілде тұрғанда біз қалайша тойып емеміз? Тезірек босатайық. Пайғамбар құрбан болғанша біз жан тәсілім етейік» деді. Үшеуі желіп отырып, қас қарая аңшыға жетті. Еліктер, «Әй адамсат, анамызбен бірге біз де келдік. Бізді де олжа ет. Енеміз өлсе, біздің қылтанақ теріп, жер қауқарарымыз жоқ. Аштан өлгенше саған ауқат болайық. Бірақ пайғамбарды жылдан босат» деді. Аңшы киіктің еліктерін көріп, жүрегінде мейірімнің дәні бүршік жарды. Қатыгездігінен ұялып, «Уа, Мұхамбет, сенің қамқор мінезіңе тәнтімін. Сені қиын халге салғаным үшін кешірім сұраймын. Мұна киікпен оның қос құралайына азаттық бердім» депті. Осыдан бастап киіктің шапағатшысы Мұхамбет пайғамбар деген тәмсіл қалыпты.